Ауыз қуысында ешбір кедергіге ұшырамай, ауа еркін шығады. Тілдің қатысына қарай тіл арты немесе жуан дауысты дыбыс. Себебі бұл дыбысты айтқанда тілдің ұшы сәл артқа қарай тартылып, үсті сәл дөңестенеді. Т бұл дауыссыз дыбыс. Неге? Себебі бұл дыбысты айтқанда өкпеден шыққан ауа ауыз қуысында түрлі кедергіге ұшырап, ауа қысылып шығады. Үн мен сазына қатысына қарай қатаң дауыссыз дыбыс. Неге? Себебі бұл дыбыс тек саздыдан тұрады. А бұл дауысты дыбыс. Себебі бұл дыбысты айтқанда өкпеден шыққан ауа ауыз қуысында ешбір кедергіге ұшырамай, ауа еркін шығады. Н бұл дауыссыз дыбыс. Себебі бұл дыбысты айтқанда өкпеден шыққан ауа ауыз қуысында түрлі кедергіге ұшырап, ауа қысылып шығады. Үн мен саздың қатысына қарай үнді дауыссыз дыбыс. Себебі бұл дыбысты айтқанда Менің ұсынып отырған авторлық бағдарламам бірінші және екінші сыныпта оқитын білім алушыларға арналған. Қазіргі таңдағы өзекті мәселе